Әрине, кей кезде осы жан-жақтан сауал туып жатады. Неге осы имамдар отанға, елге көп дұға жасай береді? Неліктен имамдар осы мәселеде жамағат қайта береді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, мұсылманның ең үлкен қаруы оның дұғасы деген. Дұғамен біз әр түрлі пәле жаланың алдын аламыз. Дұға арқылы біз қорғанамыз. Бұл тек қана имамның жасайтын дұғасы емес, бұл жалпы осы елде тұратын күллі азаматтың, күллі адамның бұл дұға жасау оның борышы, міндеті. Бұл пайғамбарлардан келе жатқан дәстүр, пайғамбарлардан келе жатқан үрдіс. Мысалы, Ибраһим пайғамбардың дұғасын Құдай тағала Құранда көрсетеді. Ибраһим алейхиссалам дұға жасағанды, қасиетті аятта, Робби жағал هذا بلدا آمنا وارزق أهله. Әй Раббым, осы елге амандық бер, таныштық бер, бейбіт бер. وارزق أهله, оның тұрғындарына ризық несібеңді бер деп дұға жасаған. Сондықтан біз дұға жасауға міндеттіміз. Жалпы елге дұға жасау бұл сүннет амалдарының бірі. Алайда дұға жасау сүннет амал болғанмен кей жағдайларда ол уәжіп деңгейіне дейін, парыз деңгейіне дейін шығады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің кіндік қаны тамған Меккеден Мадинаға жолға шыққанда Меккеге қимастықпен қарап Мекке үшін дұға жасаған. Өйткені пайғамбарымыздың кіндік қаны тамған жері еді, елі еді. Әр адамның өзінің туған жері үшін жасайтын үш міндеті бар. Бірінші міндеті – еліне еңбек ету. Екінші міндеті – еліне дәулетімен, дүниесімен көмектесу. Үшінші міндеті – дұға жасау. Жақсы тілекте болу, сол елінің амандығын тілеп, Алладан дұға сұрау. Сондықтан мұсылман баласы әрбір нәрсенің Алладан екенін біліп, Алладан дұға сұрауды ұмытпау керек. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Иншаалла, біздің осы жасап жатқан дұға тілектерімізді Құдай тағала құзырында қабыл етсін. Уа ахиру дауана, әл-хамдулиллахи раббиль аламин.